Өкіметке еш өкпелері жоқ, тек қинап тұрған баспана мәселесі. Аудан әкімдігінен білсек, тізімді бүгінгі күнмен тізсек 445-ші орынға жайғасыпты. Ал қазір жалдап тұрып жатқан шаңырақ туыстарыныкі. Қытайға кетіп, елге келе алмай отыр екен. Қашан қайтып келетіні әзірге белгісіз. Бірақ бір білеріміз, бауыр келсе, бұл отбасы далада қалары анық. Үйдегі жарқырап тұрған дүние мүлік те туыстарыныкі, өздерінікі, есік алдындағы сарайда шаң басып, тозығы шығып, жиюлы тұр. Кейде осы үйде өліп қасам, ойбай ана үйден өліп шығармаймыз. Ана мештен шығараса деп айтама деп ойлаймын. Одан-ша бір төрттен болса, өлсем деп содан шықсам болмаған. Үйі бар екен байқұстың, бір төрттен бар екен деп. Сол үйден шығарса деп ойлаймын. Енді адам ажал айтып келмейді ғой. Қазір барсың, қазір жоқсың. Бүгін барсың, ертең жоқ боласың. Сонды ойлаймын. Содан мынағанда жылап еңірейін. Шіркін, ауқатым күшті болып бір жақсы азамат болсам, seni bitik koymayım koy. Bolmanda basın alıp törtte mal birim koy. Keydi Allah'a şükür deyim. Açtan öl köşten kalıp oturgan bir şey aydı o. Tamak var. Öte de endi aşeyin mende tüv yok men kayır tilek kaldım desem o da bolmaydı. Allah'ın bergenin sol janayını tamçılatıp jeyip içip sonu kajak kujak kıp oturmuz. Üyümüzge berip koyamız. Кейде әкімшілік көмір әкеп береді, енді әкімдікке де өзі алғысымды айтамын. О, қанша айтқанмен қазағым ғой, көмектесіп жатыр. Үміт оты ұшқындайды, Алланың бір шешімі болып, сақайып кетсек, бір бұйрығы болар дейді кейіпкерлер. Басқа берген соң көніп келеді, амал қанша. Үміт үзілмейді, сәуле сөнбейді. Көзбен көріп, жағдаймен таныстық. Қиыншылықтан көз ашпаған бұл қайсар жандарға бір шаңырақ бұйырса деген әрі арман әрі тілек бізде де бар.